Көлік ұрлау әрекеті Қазақстандағы әрбір көлік жүргізушісінің үрейін туғызады. Себебі көп жағдайда қымбат көліктермен қатар арзан көліктер де қолды болып жатады. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының мәліметтеріне қарағанда, 2017 жылы елімізде 2600-ден астам көлікті айдап әкету қылмысы тіркелген. Көлік ұрлау қылмысы бойынша көш бастап тұрған Алматы қаласы. Мұнда 260 көлікті айдап әкеткен. Екінші орында Қарағанды облысы 78 көлік ұрланған, үшінші орында Қостанай облысы 67 автокөлік қолды болған. Көлік ұрлаушылардың ресми емес базасына сәйкес, көп жағдайда автокөліктер сейсенбі, сәрсенбі және бейсенбі күндері ұрланады. Ал сенбі және жексенбі күндері көлік ұрлаушылар демалғанды жөн санайды. Автокөлік қылмыстары негізінен екі топқа бөлінеді. Олары көлік ұрлығы және айдап әкету. Көлік ұрлау дегеніміз транспортты білдірмей алып кету, яғни көлік құралын қолды ету мақсатында жасалатын жасырын әрекет. Айдап әкету де заңға қайшы болып табылады. Дегенмен бұл жағдайда қаскүнем көлікті ұрлауды мақсат етпейді. Тек біраз уақытқа айдап әкетіп қыдырып қайтуды көздейді. Сондықтан статистика бойынша көлікті айдап әкеткен жағдайда оны заңды иелеріне қайтару мүмкіндігі көбірек. Сондай-ақ қожайыны көлігін біраз жүрілген күйде аман сау қайтарып алады. Көлікті ұрлау мен айдап әкету қылмысы Астана, Алматы, Қарағанды, Қостанай және Өскемен сияқты ірі қалаларда көптеп кездеседі. Ұрланған көліктер негізінен Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан сияқты көрші елдерге жіберіледі. Көлікті айдап әкетушілер арасында әсіресе Жапон көліктері ерекше сұранысқа ие. Көліктен айырылып қалудың ең оңай жолы кілтті оталдыру құлыбында қалдырып, көлікті ашық күйінде тастау. Мұндайда арам пиғылды адамдар еш әуреленбейді. Ал егер қылмыскерлер көлікті ұрлауды мақсат етсе, олар көлік жүргізушісін аңдып, қай уақытта не істейтінін анықтауға тырысады. Көлікті ұрлап кетудің оңай жолын қарастырады. Многие, например, водители. Көлік жүргізушілерінің басым көпшілігі көлікті жөндеу, жуу орталықтарында болсын, мейрамханада болсын, кілтті көлікте тастап кете береді. Тіпті жүргізуші спорт залға кіргенде кілтті күртешенің қалтасына тастап кетіп, машинасын айдап әкеткен кездер болған. Бізде ондай да фактілер тіркелген. Көпшілігі сенгендіктен солай етеді. Мәселен, белгілі бір көлік жуу орталығына бір жылдан бері келіп жүргенде ештеңе болмаған соң сенеді. Выехали, совершили угон. Қазақстанда соңғы 3 жылда 11 мыңнан астам көлік айдап әкету фактісі тіркелген. Әдетте оларды бөлшектеп сатып жіберу мақсатында ұрлайды. Элиталық көліктерді көп жағдайда шетел асырып жібереді. Мұндайда тіпті көлік табылған жағдайда да оны қайтару үлкен қиындық туғызады. Мысалы, 2005 жылдан бері ТМД елдерінен Қазақстаннан ұрланған 200 мыңнан астам көлік табылған. Ал қайтарылған көліктің саны жартысына да жетпейді. Себебі мұны заң тұрғысында жүзеге асыру өте қиын. Ұрланған көліктің жаңа иесі өз құқығын барынша қорғауға тырысады. Көлікті айдап әкету, автокөлікті немесе басқа көлік құралын заңсыз жолмен иемдену. Мұндайда қылмыскер көлікті ұрлауды мақсат етпейді. Бұл әрекет үшін 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынуы мүмкін. Бұл 2 405 000 теңге. Не болмаса түзету жұмыстарын беріп, 2 жылға дейін бас бостандығынан айыруы мүмкін. Егер көлікті алдын ала жасалған келісім бойынша бір топ адам күштеп айдап әкетсе, құнын 3 есе қылып қайтаруға мәжбүр болады. Түрмеде 5 жылдан кем отырмайды. Ал көлік ұрлаушы оның иесіне зорлық-зомбылық көрсетіп, өміріне қауіп төндірсе, 10 жылдан астам уақытқа бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Көлікті айдап әкетушілердің ең кең тараған әдісі есікті механикалық заттардың көмегімен бұзып ашып, көлікті оталдыру. Екінші тәсілі терезені шағып салонға кіру. Ары қарайғысы техниканың шаруасы. Заманға сай автокөліктер ұрлық қарлықтан жақсы қорғалған. Есімде қалғаны осыдан 2-3 жыл бұрын Nexia көліктері жоғала бастағанда, бізде полиция қызметкерлері Nexia және Mazda-мен жүреді ғой. Сол кезде қаладағы осындай көліктердің бәріне GPS орната бастаған еді. Бұл қылмыскерлерді аңду үшін жасалды. Міне осылайша Mazda-ларды бөлшектеп сату мақсатында, ал Nexia-ны Өзбекстан, Қырғызстан сияқты көршілес жатқан мемлекеттерге сату үшін ұрлайтын топ анықталған.
басқа мемлекеттерге айдап апарып сатып жібергені туралы естіген жоқпын. Меніңше негізінен бөлшектеп сату үшін ұрлайды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, көлікті ұрлап сату негізінен ірі қалаларда оңай. Кейде қожайыны көлігін тұраққа қойған жерінен таба алмай қалады. Мұндай жағдайлар әсіресе көлік саны көп, жол қозғалысы қиын қалаларда болады. Город большой, мегаполис. Біздің қаламыз үлкен ғой. Көп жағдайда жүргізушілер көліктерін таба алмай қалғанда 102-ге қоңырау шалады. Біздің батальон көлікті айдап әкеткен жерге бірінші болып келеді. Өткен кеткен адамдармен сұхбаттасамыз, көлік иелеріне телефон соғамыз, ауланы шолып шығамыз, содан кейін бірден көлікті ұстауға нұсқау береміз. Ал ұсталған жағдайда көлікті айдап әкеткен адамдар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Полиция қызметкерлерінің мәліметі бойынша сату мақсатында көлік ұрлау есірткі сатудан кейінгі ең табысты қылмыс. Әсіресе элиталық көліктерге келгенде солай деуге болады. Жедел іздестіру шаралары бойынша Мерседес автокөлігіне іздеу салды. Мерседес автокөлігі ұрланған. Сол себептерден жедел іздестіру шараларында Мерседес автокөлігін тоқтатсақ, тоқтамай бағынбай қаша жөнелді. Сол себептерден артынан қуып, арнайы күш қолдан тоқтатып, арнайы тұраққа апарып қойдық автокөлікті. Қылмыскерге қылмыстық жаза қолданды. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің мәліметтеріне қарағанда, негізінен жапондық көліктер көп ұрланады. Әдетте оларды сату мақсатында Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан сынды көрші елдерге апарады. Арнайы базарға түскен көлік бөлшектенеді. Бұл аталған қылмысты ашу кезінде қиындық туғызатын ең негізгі мәселе дейді полиция қызметкерлері. Көлігіңізді ұрлап кетпеу үшін не істеу керек? Көлігіңізді ешқашан есігі ашық күйінде қалдырмаңыз, және оталдыру құлыбына кілтіңізді тастап кетпеңіз. Көліктің кілтін өзіңізбен бірге алып жүріңіз, немесе қауіпсіз жерге қойыңыз. Көлігіңізді адам көп жүрмейтін, және жарықтандырылмаған жерге ұзақ уақытқа қоюдан аулақ болыңыз. Көлікті тұраққа ғана қалдырыңыз. Оны ұрлап кетуден қорғайтын GPS мониторинг жүйесін, механикалық және электронды құралдарды, салонға кіруге кедергі жасайтын басқа да құрылғыларды орнатыңыз. Көлікті қозғалтқышты бұғаттап қоятын жасырын тетікпен жабдықтаңыз. Егер көлік ұрлаушы тетікті таба алмаса, көлікті оталдыра алмайды. Құнды заттарыңызды ешқашан көзге көрінетін жерге тастап кетпеңіз. Бұл да көлікті айдап кетуге немесе оны зақымдауға себеп болады. Көлікті қорғау жүйелері күннен күнге жетілдіріліп жатыр. Дегенмен қылмыскерлер де қол қусырып отырған жоқ. Көлік ұрлаушылар жаңа құрылғыларға жүргізушілерден артық қызығушылық танытады. Олар өз арсеналын үнемі жаңартып отырады. Гаджеттерді меңгеріп, кез келген құрылғының тілін табуға асық. Қазір қаскүнемдер код-граббердерді пайдалануды әдетке айналдырды. Қаскөйлер бұл құрылғының көмегімен көлікті бұғаттаған кездегі радио белгіні қабылдап алып, жүргізушісі ол маңнан алыстап кеткенде қайта іске қосады. Қазіргі таңда көлік ұрлау анағұрлым қиындағанын да атап өту керек. Бақылау камералары көлік тұрақтарына ғана емес, аулаларға да қойылған. Дегенмен қылмыскер көлігіңізді ұрлап үлгерсе, бірден 102 нөміріне хабарласу қажет. Егер сіз аулаға не гаражға барғанда көлігіңіз жоқ болып шықса, сол жерде 102 нөміріне хабарласып, мән-жайды баяндап беруіңіз қажет. Сосын ол жерге құзырлы адамдар жол полициясы инспекторы, жедел тергеу тобы келеді. Ары қарай олар өз жұмыстарын атқарады. Сіздің міндетіңіз куәгер бар болса соларды тауып мәлімет алу. Және сол жерде жедел тергеу тобын күту. Көлік ұрлау қылмысының басым көпшілігі түнде, күзет қойылмаған жерде, стихиялық тұрақтарда, көшеде және аулаларда жасалады. Полицияның мәліметтеріне қарағанда 85% жағдайда көлікті осындай тұрақтардан айдап әкетеді. Ал қалғандары көлік жөндеу және көлік жуу орталықтарынан ұрланады. Қаскүнемдер көп жағдайда көлікті адам көп жүрмейтін жерлерден қолды етеді. Сондықтан әрбір көлік жүргізушісі ерте ме кеш пе көлік ұрлаудан қалай қорғануға болады деген сұраққа жауап іздейді. Алайда көлігіңіз қаншалықты жақсы қорғалса да, ұрлануы әбден мүмкін. Тіпті ең заманауи құрылғылармен және спутниктік бақылау жүйесімен жабдықталған көлікте ұрылардың олжасына айналуы ықтимал. Өз мүлкіңізге сақ болыңыз, аман сау болыңыз.